Эй, сәлем, достар! Сендермен мен, Флайлум. Бүгін мен сіздерге неге ұзақ уақыт бойы видео шықпай кеткеніне жауап беретін боламын. Мен телефонға код қойдым. Ертең оянғанда қандай қойғанымды ұмытып қалдым. Сосын телефонға Google аккаунтты өшіруге тура келді. Сосын мен ол телефонымды кодтан аштырып алдым. Содан кейін менің телефонымда бүкіл сурет, видео, канал, бәрі аккаунттарым удалить етіліп кетті. Телефоным мен сосын каналымды қайта алмай ұзақ уақыт жүрдім. Сосын ағам маған сол каналымды қайтару үшін логин, пароль жазды да, каналымды қайтарып берді. Мен өте қуанышты болып қалдым. Короче, осылай болып қалды. Енді жиі-жиі видео түсіріп тұруға тырысамын. Ал сендермен бірге мен, Флайлон. Келесі кездескенше сау болыңыздар!